Коронавирус бойынша елдегі жалпы ахуалға тоқталсақ, дәл қазіргі таңда еліміз бойынша COVID-19 вирусы 124 адамнан анықталып тіркелді. Стационарлық карантинде 2164, үйде 4799 адам оқшауланған. Бұл індет еліміздің 9 аймағына тарап үлгерген. Нұр-Сұлтан қаласында науқастар саны 60-қа жетіп отыр, Алматыда ауруға шалдыққан 48 адам тіркелді. Қарағанды 4, Жамбыл және Атырау облыстарында 3 адамның вирус жұқтырғаны белгілі болды. Шымкентте 2 адамнан анықталған. Сондай-ақ Алматы облысы мен Ақтөбе өңірі және солтүстік Қазақстан облысында бір-бір адамнан коронавирус анықталған. Ел бойынша бұл вирустан 2 азамат айығып шықты, бір адам қайтыс болды.